Өңірде жайылым мен шабындық жерлер артуда. Қызылжар ауданында 23 мың гектар алқап мемлекет меншігіне қайтарылды. 20 жастағы жігіт 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Полицейлер қала тұрғынының үйінен аса ірі көлемде синтетикалық есірткі тапты. Жарты ғасырдағы бірінші күрделі жөндеу. Көктемде акт залының төбесі құлаған Тоқушы мектеп гимназиясы 144 миллион теңгеге қалыпқа келтіріліп жатыр. Ағымдағы жылдың ақпан айында Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өткен болатын. Аталған жиында мемлекет басшысы елдегі ең өзекті проблемалардың бірі жайылым мәселесіне тоқталды. Отырыста президент үкіметке бас прокуратурамен бірлесіп, осы жылдың соңына дейін игерілмей жатқан жайылымдарды қайтарып алуды тапсырды. Бұл жерлер ең алдымен ауыл тұрғындарына қол жетімді болу керек. Жергілікті әкімдіктер жұмысты дұрыс ұйымдастырмай отыр. Соның салдарынан ауыл тұрғындары мал жаятын жайылым таппай қиналуда. Әсіресе Алматы, Түркістан облыстарынан арыз шағымдар көп түсуде. Жайылымдардың 99% шаруа қожалықтарының иелігінде, алайда оның 36% ғана мал жайылады. Қалған 46 миллион гектар жайылымдық жер бос жатыр. Өзекті мәселе облысымызда біртіндеп шешімін тауып жатыр. Жергілікті билік өкілдері кәсіпкерлермен екі жақты келісімге келіп, олардың пайдаланбай жатқан алқаптарын ауыл тұрғындарының игілігіне беруде. Жақында Қызылжар ауданына қарасты Бугровое елді мекенінің тұрғындары 4000 гектар шабындыққа ие болыпты. Ауылдағы ағайынға жерді Шағала агро серіктестігі берген екен. Жаңалқаптағы көкке орақ салғандардың бірі Александр Сергеев есімді азамат. Бугровой ауылының тұрғыны бүгінде қыстың қамын жасап, малдарына жем азық дайындауға кіріскен. Екі жыл қатарынан қуаңшылық болды, салдарынан шығымдылық көлем азайып кетті. Молырақ шөп жинап алу үшін шабындықта кең болу керек. Жергілікті кәсіпкер жағдайды білет, сол себепті биыл бізге 4000 гектар жерін берді. Қазір ауыл тұрғындары ақырындап шөп шабу науқанына кірісіп жатыр. Қазіргі күні Бугровой ауылдық округіне 4 елді мекен кіреді. Ауылдарда 200-ден аса үй бар. Олардың 70%-на жуығы мал ұстайды. Қуаңшылық қайталанатын болса, тұрғындар шөпті дұрыс жинай алмай қалуы мүмкін дейді. Округ әкімі Марат Жоламанов. Сол себепті биыл жергілікті әкімдік мемлекеттік қордан тұрғындарға тағы 2000 гектар жерді пайдалануға берген. Сенокосных угодий для населения достаточно. Округ тұрғындарына қажет шабындық пен жайылым жерлер жеткілікті. Сонда да біз азаматтарға молынан шөп жинап алсын деп мемлекет тарапынан тағы 2000 гектар жер беруді жөн көрдік. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, біз шөп орып алуға шамасы келмейтін тұрғындарға да көмектесуге дайынбыз. Осы орайда айта кетейік, қазіргі күні Қызылжар ауданында 200 мың гектардан астам жер жайылым ретінде пайдаланылады екен. Қазіргі күні аталған ауданда жайылым санын арттыру мақсатында және мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша пайдаланылмай жатқан жерлерді қайтару жұмыстары жүргізілуде. Возвращено у нас порядка 23 000. Біз 23 444 гектар жерді мемлекет меншігіне қайтардық. Тағы 15 000 гектардай жер бар. Шаруа кәсіпкерлермен келісім аясында жасалып жатыр. Тиісті жұмыстарды заң аясында жүргіземіз. Кейін қайтарылған алқаптарды тұрғындарға береміз. Жоспарды жыл аяғына дейін тәмамдаймыз дейді Қызылжар ауданы әкімінің орынбасары Қуандық Шәкібаев. Бердімұрат Баймұқан, Азамат Баймұқан, МТРК. Биыл еліміздің ауыл шаруашылығы саласындағы еңбек өнімділігін арттыруға 173 миллиард теңгеден астам инвестиция құйылмақ. Қомақты қаржыға бірінші кезекте тегеурінді техника сатып алу жоспарлануда. Нәтижесінде машина техника паркі 15%-ға жаңарады. Бейінді министрліктің ақпараты бойынша елде осы бағытта оң динамика байқалады. Мәселен, тиісті техника қоры 2017 жылы 2.7%-ға өзгерсе, өткен жылы 4.3%-ға жаңарған. Биылдың өзінде ел аграрийлері 147 мың трактор, 38 мың комбайн, 4,7 мың егіз кешені және 77 мың тұқым сепкіш сатып алған. Сондай-ақ тамшылатып және жаңбырлатып суаруды қолдана отырып жер көлемін 265 мың гектарға дейін ұлғайту жоспарлануда. Оған қоса биыл сапасы жоғары тұқым көлемі 18%-ға артады. Қомақты қаржы мал шаруашылығын субсидиялауға да бағытталады. Кеше ғана көрші Ресейдің Омбы қаласында ауыл шаруашылығы көрмесі өтті. Ауқымды шараға Беларусь елі мен Солтүстік Қазақстан облысынан арнайы делегация қатысты. Қонақтарға орыс ағайындар өздерінің алдыңғы қатарлы техникалары мен ауыл шаруашылығында пайдаланып жүрген өнімдерін көрсетті. Вместе Северо-Казахстанской области. Солтүстік Қазақстаннан бөлек көрмеге Павлодар облысынан да делегация қатысты. Бір сөзбен айтсақ, көрмеде көрсетілген өнімдер біздің көңілімізден шықты. Себебі Ресейдің ең озық тұқым шаруашылықтары біз барған Омбы қаласында орналасқан. Тағы бір таңғаларлығы, қазіргі күні Омбы агротехнологиялық институтының ғалымдары көп жылдық бидай сортын дайындау үстінде екен. Алдағы уақытта бұл өнімді біз де пайдалана аламыз.
Новосибирской. Сонымен қатар жерлестерімізді Ресейдегі жұмыртқаны терең өңдеу технологиясы және мал шаруашылығына қажетті қондырғылар қызықтырған екен. Осы орайда солтүстік қазақстандық делегация ресейлік әріптестерімен жан-жақты келісім жасасыпты. Меморандум аясында Қазақстанға жаңа техникалар, элиталық тұқымдар мен минералды тыңайтқыштар түрлі жеңілдікпен әрі уақытылы жеткізіліп отырмақ. Мы же со своей стороны закрепили контакты. Біздің компания өз кезегінде Ресейдің ірі минералды тыңайтқыш өндірушілерімен келісім шартқа отырды. Олар енді Қазақстанға көп мөлшерде тауар жеткізеді. Бұл өнімнің шығымдылығы мен топырақтың құнарлылығын арттыруда өте маңызды. Қазіргі күні біз еліміз бойынша жылына 60 мың тоннадан аса минералды тыңайтқыш жеткіземіз. Бұл көрсеткіш тағы артады. Жалпы солтүстік қазақстандық мамандар Ресейдің 10-нан аса ірі компаниясымен меморандум жасасқан. Бердімұрат Баймұқан, Александр Янсен, МТРК. Петропавлда есірткі зертханасы анықталды. Синтетикалық есірткі жасап, оны сатты деген күдікпен 20 жастағы қала тұрғын ұсталды. Оны құрықтау барысында өзімен бірге 8 полимерлі зат болған. Үйінен тағы 52 бума табылған. Сараптама жұмысы барысында оның ішіндегінің спайс деген атаумен белгілі синтетикалық есірткі екені анықталды. Сондай-ақ сол үйден наша жасауда пайдаланылған түрлі құрал жабдықтар тәркіленіп алынды. На верхней полке обнаружено респиратор профессиональный. Одноразовые маски, термометр, вещество, растворитель, мерная колба, ювелирные весы. Күдіктінің айтуынша, есірткіні ол өзі пайдалану үшін сақтаған жігіттен тәркіленіп алынған зиянды дүниенің көлемі 200 дозаға жуықтайды, жалпы салмақ 8 грамм, бұл аса ірі көлемге жатады. Аталған факты сол күннен соңға дейін тергеп тексеруден барынғай тізілімде енгізіліп, Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі 297 бабы 3 бөлігі 3 тармағы бойынша сараланды. Қазіргі уақытта ұсталған азамат Қазақстан Республикасы қылмыстық процессуалдық кодексінің 128 бабымен қамауға алынды. Усталған 20 жастағы жігіт 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Биыл облыста есірткі өткізуге қатысты 45 факті тіркелді. Заңсыз айналымнан 333 келі түрлі есірткі тәркіленіп алынды. Оның 1,5 келіден астамы синтетикалық түрі. Данаш Хамзина облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Ауру қалса да әдет қалмайды. Петропавлда жыл басынан бері ішімдікке салынған 49 адам мәжбүрлі емдеуге жіберілді. Полиция қызметкерлері жуырда 57 жастағы қала тұрғынына осындай шара қолдануды шешкен. Ер адам ішіп алса болды, отбасына тыныштық бермейді екен. Әйелінің өтініш жазуымен арақ-құмар күйеуіне тиісті медициналық тексеріс тағайындалады. Бірақ манағы ер адам түрлі сылтау айтып жалтарып, аудандардың бірінде жасырынған. Ақыры мамандар оны қуып жүріп ұстап, мәжбүрлі түрде емдеу үшін наркологиялық мекемеге жатқызады. Өңір полицейлері жол көлік оқиғаларының алдын алуда жаңа әдіс тәсілге көшті. Мамандар YouTube желісіне Нұрсұлтан Петропавл трассасында апаттылығы жоғары жол учаскелері туралы бейне подкаст түсіріп жүктеуде. Жыл басынан бері солтүстік Қазақстан облысының тас жолдарында 127 жол көлік оқиғалары орын алды. Онда 19 адам қайтыс болып, 190-ы зардап шеккен болатын. Дәл қазір біз Нұрсұлтан Петропавловск тас жолында тұрмыз. Онда орнатылған макеттердің маңыздылығын полицейлерден білетін боламыз. Бұл аралаға шауылының тұсы. Осы аралықтан жануарлар жиі өтетіндіктен апат болу қаупы жоғары көрінеді. Бұл жерге малды айдап өткізу белгісі орнатылған. Тағы алыстан келе жатқан жүргізушілердің назарын аударту үшін сыйырдың үлкен макеті қойылыпты. Нұрсұлтан Петропавл тас жолында 424 шақырымда жол көлік оқиғасы болды. Жануардың қатысуымен жылқы орнында мерт болды. Жүргізушіде көлігі жарамай қалды. Түнделетіп келе жатқан көлік жылқыға келіп соғылған. Жүргізуші аман, жылқы мерт болды. Бұндай жағдайларды болдырмау үшін жол белгілеріне назар аударып, тиісті жол учаскелерінде жылдамдықты азайту қажет. Жол жиегінде жануарлардың ғана емес, балалардың да макеті қойылған. Сондай-ақ жылдамдық өлшейтін электронды табло орнатылған. Сегодняшние мероприятия были направлены на то, бүгінгі шаралар көлік құралдарын басқаратын жүргізушілердің назарын аудартуға бағытталған. Оларды жол жүру қағидаларын қатаң ұстануға, яғни жылдамдық режимін, көлікті басып озу, қарсы бағытта келе жатқан көліктің маңынан өту, маневр жасау ережелерін сақтауға шақырамыз. Жалпы жыл басынан бері облыстағы республикалық маңызы бар жолдарда 24 жол көлік оқиғасы болған. 8 адам қаза тауып, 49 адам жарақат алды. Гүлден Сембаева облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.
Бір қуантарлық жайт, қазір күні облыста жануарлардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының саны азайыпты. Естеріңізге сала кетейік, соңғы 2 жыл ішінде жергілікті полицейлер өңір трассаларының бойына 64 макет орнатты. Олардың 40 шақтысы жануар пішініндегі макеттер. Қолға алынған шаруа бүгінде өз нәтижесін берген. Республикалық маңызы бар жолдарда қазір уақытта 40 макет орналасқан үй жануарларын, солар қазір уақытта өзін септігін тигізіп атыр, үйткені былтырдан қарағанда бұйыл жануарлармен байланысты жол көлік оқиғалары екі есе азайды деп айтуға болады. Үйткені былтырғы есеп көрсеткішпен қарағанда 12 жол көлік оқиғасы тіркелсе, бұйыл 5 көлік оқиғасы тіркелген. Үй жануарларының макеті көбінесе ауыл аймақтың маңына орнатылады екен. Себебі трассаға жақын орналасқан елді мекендерде қараусыз қалған төрт түлік жол бойына шығып кетіп, жиі апат орын алады. Осы орайда тәртіп сақшылары жүргізушілерге сақ болуды ескертеді. Темір тұлпар тізгіндеген жүргізушілердің бәріне айтар кеңесім, ол барлығына жауапты жүргізуші, өзіне және өзінің жақындарына, сондықтан жолда өте абай сақ болуыңызды сұраймыз. Ең бастысы жылдамдықты асырмай жолға өте мұқият болу керек. Ауылдағы ағайынның құлағына да алтыннан сырға. Төрт түлігін қараусыз жіберген жандар әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 9000 теңге көлемінде айыппұлар қалайды дейді полицейлер. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, МТРК. 30 жастағы қала тұрғыны туыстарына түк айтпастан демалуға кетіп қалған. Жақындары оны жоғалдыға санап полицияға хабар береді. Нәзік жандыны тәртіп сақшылары еріктілермен бірге іздеп Ақыры Айыртау ауданындағы демалыс базасында табады. Іздеп жарияланған әйел мінген көліктің ізіне мамандар бейне бақылау жүйесі арқылы түскен. Полиция қызметкерлерінің айтуынша жас келгелі осындай жағдайлар жиілеп кеткен. Соңғы 2 айда із-түссіз жоғалған 76 солтүстік қазақстандық табылыпты. Ал жыл басынан бері адамның жоғалған кетуіне байланысты 275 өтініш түсіп, 270 адам табылған. Орталық коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингде еліміздегі сәулет және қала құрылысының өзекті мәселелер туралы сөз қозғалды. Қазақстанның сәулетшілер одағы осыдан тура 86 жыл бұрын құрылыпты. Сол кезде сәулетшілер мен қала құрылысшылары бас жоспарларды әзірлеумен айналысты. Алайда жылдар өтіп, қалалар қарқынды түрде салына бастаған кезде сәулет өнерінің рөлі төмендеп кетіпті. Бұл елдегі тәртіпсіз құрылысқа әкеп соқтырды дейді Қазақстан сәулетшілер одағының президенті Серік Сұлтанғали. Сондықтан осы күрделі мәселені шешіп, әрі сәулетшілердің беделін арттыру үшін одақ мүшелері мемлекет басшысына жүгініпті. Да, нашим гражданам нужно жилье, эконом жилье, чем больше, тем лучше. Азаматтарымызға баспана керек. Ол неғұрлым арзан болса, соғұрлым жақсы. Бірақ әзірленген жоба сараптамадан өтпей қалып, қалай болсын солай салынып жатса, онда басқа көрініс қалыптасады. Ең өкініштісі, бұған дейін ешбір өңірде қала құрылысы кеңесі болған жоқ. Былтыр ғана Алматыда осындай кеңес өз жұмысын бастады. Ендігі мақсатымыз еліміздің барлық өңірлерінде әкімдіктер жанынан қалалық кеңес құру. Оған міндетті түрде Қазақстан сәулетшілер одағының өкілдері мүшелік етеді. Жуырда ұзақ үзілістен кейін сәулетшілер одағының съезі өтіпті. Сонда одақ басшысы сәулетші рөлін заңнамалық тұрғыда бекіту қажет деген ұсыныс білдірген. Дана Сәлімқызы, МТРК. Бұл көктемде Акт залының төбесі құлаған тоқушы мектеп гимназиясы. 65-ші жылы салынған білім ұясы сол кезге дейін бірде бір рет күрделі жөндеу көрмеген. Нысанға өткен жылы 12 миллион теңгенің ағымдағы жөндеуі жүргізіліпті. Күрделі жөндеу жұмыстары биыл қолға алынады деп еді, жуырда басталып кетті. Іске жауапты мердігер қызылордалық корпорация Әлем құрылыс серіктестігі. Еден екінші этаж қалды, сон мектепте крышаны бастадық. Сон Аллах бұйырса, сол 25 августке шейін тапсырамыз деген ойымыз бар. 25 адам жұмыс істеп жатыр. Мектептегі жөндеу облыстық бюджеттен 144 миллион теңгеден астам қаржы бағытталған. Бұл сомаға білім ұясының өзінде және оған тиесілі интернат қалыпқа келтіріліп жатыр. Ал акт залының жағдайы әлі белгісіз. Одан қалған нысан бозылып жатыр. Негізгі бөлікте есік едендері жаңартылып, шатыры ауыстырылады. Жұмыстың 70% тындырылды. Мердігер оқу жылы басталғанша дейін үлгереміз дейді. На данный момент в школе 268 детей. Мектепте биыл 268 бала білім алады, 28 бала интернатта тұрады. Бірінші сынып оқушыларының ата-аналарынан өтініштер қабылданып жатыр. Жаңа оқу жылында 32 бала мектеп табалдырығын алғаш рет аттайды.
Жалпы бүгінде облыста 27 мектепті күрделі жөндеуге 2,4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Соның ішіне 20 нысанға арналған 1,9 миллиард теңге ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында бағытталды. Қалғаны облыстық бюджеттен. Гүлден Сембаева, Қазбек Арықбаев, МТРК. Мемлекеттік қызметшілерге жоғары талап қойылған, себебі онда тек лайықты және білімді адамдар жұмыс істеуі тиіс. Қазіргі уақытта өңірде 4000-ға жуық мемлекеттік қызметші бар. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингі барысында айтылды. Мемлекеттік қызмет істер агенттігі облыстық департаментінің басшысы Елена Степаненконың айтуынша, биыл мемлекеттік қызметке 278 азамат қабылданған. Полтора раза увеличилось число желающих. Ағымдағы жылы мемлекеттік қызметке жұмысқа орналасу үшін тестілеуден өтуге 1500-ден астам адамнан өтініш келіп түсті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге көп. Өтініш білдіргендердің 31% тиісті талапқа сай болды. Нәтижесінде 300-ге жуық азамат мемлекеттік қызметші атанды. Елена Степаненконың сөзінше, мемлекеттік қызметке жұмысқа тұру үшін азаматтар 3 кезеңнен сүрінбей өтулері тиіс. Сынақ түрлері тестілеу, эссе жазу мен адамның жеке қабілетін бағалау. Брифинг барысында ведомство басшысы әдеп жөніндегі кеңесінің жұмысына да тоқталып өтті. По линии контроля проведено 6 проверок, выявлено 152 нарушения. Қадағылау жұмыстарының барысында 100-ден аса бұзушылық анықталды. Өткен жылы әдеп кодексін бұзған 11 мемлекеттік қызметші жауапқа тартылды. Биыл мемлекеттік қызметке кір келтірген 7 адамға қатысты шара қолданылды. Бүгінгі таңда аудан және қала әкімі аппараттарында кәсіби ішкі бақылау қызметтері құрылған. Ұйым өкілдері 100-ден аса бақылау шарасын жүргізіп, мемлекеттік көрсетілетін қызметтер туралы заңын бұзудың 200-ден аса фактісін анықтаған. Самал Жүнісов, Александр Янцен, МТРК. Қазіргі жаһандану дәуірінде отбасылық құндылықтар жоғалып бара жатыр. Әсіресе жастардың дені отбасылық қарым-қатынас мәселесінде сауатсыз келеді, елордалық мамандар. Қазіргі уақытта ел көлемінде жастар арасында отбасылық құндылықтарды нығайту атты әлеуметтік жоба қолға алынған. Оның аясында білікті отбасылық психологтар онлайн және офлайн түрде консультациялар өткізеді. Сонымен қатар білім беру ұйымдарында саналы ата-ана болу жайында іс-шаралар өткізу жоспарланып отыр. Тайынша ауданының Алабота ауылдық округінде орналасқан племзавод Алабота серіктестігіне биыл 90 жыл толады. Агроқұрылымда қазақтың ақбас сиыры Ангус, Голштейн тұқымды ірі қара өсіріледі. Бүгінде шаруашылықта 4000-нан аса мал бар. Барлығы 240 адам еңбек етеді. Еліміздің абыройын асқақтатып жүрген жергілікті Сен-Стив би-театры әлемдік додада финалға шықты. Орындаушылық өнер түрлерінің дүниежүзілік чемпионаты осы күндері АқШ-та Калифорния штатындағы Анахайм қаласында өтіп жатыр. Өнер сайысына әлемнің 72 елінен 3000 өнерпаз қатысып жатыр. Финалға солтүстік қазақстандықтардан бөлек АқШ, Ирландия, Франция, Австралия, Таиланд, Канада мен Германия елдерінің өкілдері де өтті. Бұл дода шілденің 31-не дейін жалғасады. Қазақстандық мерекелер қатары толыға түседі. Ұлттық экономика министрлігі Қазақстандағы мерекелік күндердің тізбесін бекіту туралы үкімет қаулысына өзгерістер әзірледі. Қос мерекенің біреуі кәсіпкерлердікі. Іскер жандар алдағы 42-тің 9-ында өздерінің төл мейрамдарын тойлап қалуы мүмкін. Ал желтоқсанның 19-ы жарнама саласы мамандарының күні болып белгіленбек. Жаңа кәсіби мерекені жарнама туралы заңның қабылданған күніне келтіру ұсынылып отыр. Бүгінде елде шамамен 2000-ға жуық жарнама ұйымы бар екен. Онда 100000-нан астам маман еңбек етеді. Министрлік ұсынған жоба тамыздың 8-іне дейін қоғамдық талқылауда болады.